Бұл қараусыз қалған аймақ жақында халық демалатын орынға айналады. Бұл үшін мұнда аумағы 25 гектар жаңа саябақ салынбақ. Демалыс аймағының құрылысына қала бюджетінен 500 миллион теңге бөлінеді деп жоспарлануда. Біз бұл жерді мәдениет жерге айналдырамыз. Спорт алаңшалары, фонари будут. Адамдар келіп жүреді демалатын. Екі жақта тұрғындардың бәрі түсіп, кешке осы жерде жүріп отырады. Әсіресе жаз айында жақсы болады деп ойлаймын. Бұл саябаққа алғашында 500 түп ағаш егіледі деп жоспарлануда. Мұнан соң ағаш егу жұмыстары тоқтатылады, өйткені мұнда құрылыс жұмыстары жүргізілуі тиіс. Жалпы құрылыс жұмыстарына 500 миллионға жуық қаржы бөлінеді деп жоспарлануда. Тиісті қаржыға балалар ойын алаңшасы және спорт алаңшалары бой көтермек. Бұл шатқалдың өзгелерден ерекшелігі көп. Мұнда саябаққа қажеттінің барлығы орнатылады. Құрылыс нәтижесінде шахмат және дойба алаңы, бір шақырымдық веложол төселмек. Сондай-ақ амфитеатр, 8 су бұрқақ, 3 кафе мен жазғы демалыс орындары, спорттық жаттығу алаңдары бой көтеретін болады. Бүгін таңда жобалық сметалық құжаттамалар әзірленуде. Шамамен құрылыстың құны 500 миллионға жуық болады. Жұмыстар 2017-2018 жылдар аралығында атқарылады. Капитальный саябақ ретіне ашылады. Қалған шатқалдар ояқта жаңағы жин абаттандыру жұмыстары жүргізіледі кішігірім. Оны біз сенбілік есебінен жаңағындай ұйымдастыру жағын жұмыстар атқарамыз. Айта кетейік, бұл Шымкент қаласындағы үшінші шатқал. Мұндай демалыс орындарын абаттандыру жұмыстары жылдың соңына дейін аяқталмақ. Шатқал бағдарламасы негізінде жүзеге асып жатқан бұл жобалардың нәтижесінде қаладағы экологиялық ахуал жақсарады деп күтілуде. Лаура Нақпызы, Амантай Әуелбек, Константин Гашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.